Оңтүстік Кореяда концертте 16 адам қаза тапқан соң ұйымдастырушы өз-өзіне қол жұмсады. Полицияның мәлімдеуінше ер адам Соннан қаласындағы трагедия болған ғимараттың 10-ші қабатынан секіріп өлген. Концерттегі оқыс оқиғаға көрермендер тұрған вентиляциялық тордың сынуы себеп болды. Адамдар 20 метрлік биіктіктен жер астындағы автотұраққа құлаған. 12 адам бірден жан тәсілім етіп, екеуі жедел жәрдем көлігінде, тағы 2 адам ауруханада көз жұмды. Бұдан бөлек 11 адам ауыр жарақат алған. Жалпы әйгілі оңтүстік кореялық 4 Minute тобының концертіне 700-дей адам жиналған болатын.